Билейін ба? Бір, екі, үш, төрт. Come on, ребята, come on. Come on, ребята, come on. Қорықпайды десеңші. Құдай сақтасын. Так, хого қазанына келді. Вот здесь будем жарить. Вот здесь не острый суп, вот здесь острый суп. Сейчас будем выбирать шпажки. И соевые квадратики, соевые сосиски. Вот обычные сосиски охотничьи. А, можно ее попробовать, да? У каждого цвета есть свой вкус, соевые сосиски. А здесь сколько можно брать? Сам выбирать, да? Да. Это бесконечно. Сколько хотите, столько и берете. А, вы потом по палочкам считаете? Да, А, все, Каждая понял. шпажка по 80 тенге. А, у. Грибочки возьми, грибочки. Побольше возьми. А сосиски можно жарить? Можете жарить, можете брать. Как вам? Потом этот, Мне тоже Бауыржан. положи. Этого. Астында не бар? Лапша бар, лапша алыңдар еще. А, давай в общий тогда котел. Нет, біреуіне сыймайды ғой бәрі. А, снимай, да? Что там еще есть? Вот это, что этот? Кальмар ма? Кальмары есть, да? Листья салата еще возьмите. Кальмары здесь. Лапшадан ал, лапша жейміз ғой. Ты что там берешь? А, дейсің ғой. Мясо. Ненің еті, е, мынау ненің еті, соны сұрап ал бірінші. Говядина, бұл жақта бәрі халал. Да? Да. Да. У нас здесь все халяльное дело. Шектен жейсің бе? Ондай да бар екен. Мына грибочкалардың түрін қарашы, әдемі. Жесең космосқа барып келеді дейді ғой. Солай ма? Илон Маск, Маска сонымен барып кетті ғой. Солай ма? Это что там? Все, по-моему. А, давай салат. Возьми Салат. креветки, возьми креветки. Давай креветки возьмем. Сорпаға дәм береміз от души. Креветки возьмем. И возьмем листья салата, да? Да, да, да. Листья жуйса дейсің ғой. Мына неге тұщысына бір екі не салып қойшы. А, қызсын, иә, иә, қызсын бірінші. Қызбады, пока салмай ақ қой. Так, куда все это? Мынау бүйтіп қинау керек қой сорпасы. Порцию фри. Ага, ол Мынау не ғой? Кульджа хого деген. Китайская кухня. Еще үлкен бірнеше зал бар. Сейчас будем пробовать. Недавно Атырауда отырып қарадық осының бәрін инстаграмнан. Сейчас соның бәрін будем сами пробовать, как говорится. Как говорится, как говорится. Қазір ана несі қайнасын, рамен пісіріп береміз. Бұған раменді мына ақ супқа істеу керек, он не острый. Красный острый, тут не острый. Қызым сондай рамен жейді ол. Мынау бар ғой. Мынаны істеу керек. Так, нам надо здесь Өркен, Өркен. как-то соорганизовать. А бірдеңе дей жібер енді, бірдеңе дей жібер енді. Бір екі сөз буквально, коротко, четко. Ал, Руслан, красавчик, келіп жатқаныңа. Красавчик. Енді 6 жылдан кейін кездестік па? Алла сәтін салып отыр ғой. В общем, біз қуаныштымыз сені көргенге. Біз де қуаныштымыз. Өте қуаныштымын, шынымды айтайын. Бәріміздің басымызды қосып. Иә, басымызды қосып жатқаныңа. В общем, осындай кездесулер жыл сайын болсын. Жылына үш рет болсын дейсің ғой. Иә, жылына үш рет сондай жағдайға жетейік. Әумин, әумин. Сондай үш рет па, дұрыс айтып отырсың. Жақсы сөйлеу керек. Әумин. В общем, қадамыңа Гүл бітсін дейсің ғой. Гүл бітсін, короче. Forever. Иняз, Иняз forever. От души, от души, от души. Мына жақта қайнап жатыр уже. Ұйықташка. Ұйықташка, простоквашка. Ладно, бір құттай бірдеме ал. Или осылаймен тұрсын ба? Салып қоясың ғой просто. Я просто былай-былай салып қойды. Главное, чтобы она толпой надо, по-моему, чтобы она не ушла туда. Өзің ұстап отыршы мен, а то сейчас этот. Мен негізі А? Мынаумен бірге ма? Оларды, иә, жартысын анаған саласың, жартысын анаған саламыз ғой. Потому что кто-то не острый кушает. Кипиш болады, кипиш. Я вот это заберу, вы останьтесь на кучку. Я вот это потом А, это вообще для чего? Для шпажек. Вы будете кушать, потом шпажки накидывать. Вот, пельмени сидит. Шпаж- Такие глубокие сделать, Э, у тебя шпажки уплывают, ұстап отыр деймін надо. Так. Мынау Сабыржан, Жезқазғаннан келген. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз қалай, бәрі жақсы ма? Бұны пісіріп жатқан жайымыз бар. Су. Білмеймін, салып қойдым мынаны. Мынаны салып қойдым, білмеймін деп. Салып қой, батыршы ше ана до конца. Мына жерді жемейсің ғой. Рис, Сен, ей, сен мынау, мынауыңды батыршы шамалы ішіне қой. Ау, рис одну порцию или два? Рис? Вот я готовлю. Объем какой, смотря. Ну, давай две порции давай возьмем. Пока все правильно делаем? Да, конечно, все правильно делаем. А чё, картошку зачем взяли? Чё, Две минуты, давайте я наготовлю. Курить деген ғой. Картошка не съешь. Жарить дайын деген. Так, каждому по ложке. Ана картошка деген қате болып кетті, жігіттер. Хорошо? Мясо и можно варить, и можно жарить. Да-да-да. А вот эти что можно? Мынау қызып тұр ма уже? Также можно варить, можно жарить. Давай сюда мясо закинь, позырим. Каждому по ложке раздать. Сен суға салып, потом мынаны салып тұрсың ба? Иә. Ол қатешка сияқты что-то. Варено, жареный ғой. Лучше мясо закинь сюда. Бұл не вообще? Білмеймін. Білмейміз не екенін. Костя, Костя, давай, зажарь мясо. Ну, примерно тоже сондай вот мен етпен ба. Я мынаны бүйтіп әрі қойып қойдым, мына жағына салып. Бірақ та вся прелесть в том, что өзің палочками. Мынау жерін қай жерде істейді? Наша камера буланып кетіп жатыр ғой Здесь да. этот анандай ғой, готовишь, бәрі процесске қатысасың да. Сол. Сол үшін алып қой. Манго маракуйядан. Не, соджу аламыз ба? Соджу бар ма? Бар. Давай алайықшы. Соджуды ұйықтатайық шамалы. Интересно, халяльная дейді да, все, и соджу, да? Сол жері чикен. Натуре. Так, мясо, мясо Ананы бүйтіп добавим. араластыру керек. О, давай, креветочки. Чекеде жемей ма креветка? Жоқ. Жоқ, бұл лапша емес, лапша әлі тұр, оны қазір пісіреміз. Сабыржан. Сендер екеуің бар ғой, ә? Былықтырып отырсың ғой кәдімгідей. Суға тығып, одан кейін оны жарить етіп. А? Камераны сосын давай кірісейік. Сөйтейік па? Ладно. Все, біз камераны уақытша сөндіреміз. Шамалы распробуем немножко. Потом дальше больше түсіріп, тағы да саламыз ішіне. Это что?